çizildi üzme. Sonda oylayım sol üstü sol alps yekı alps bir jasta geldi. Min gürbündü. Yek yıldan kıyın kayıtsız oldu biz var. Assalamu aleyküm dedim. Min de selam bireyim dedim. Turdum kütüp. Min 60 klasta jürgünde o üstünün şağırmalarını okup tentip olup acayip bir eserge bölünü verdim. Buna Karatavuk işinde bolat. Jaylarda jatamız. O yüzden o eşkanda kitap degen sirek. Sol Abay Jolu kezdesip kalıp bir tüsürüp o yüzden bırak kitap. Son o çıkanda barlık Kazak'tın jaksı ömürü, Kazak'tın jaksı sözü, Kazak'tın jaksı saltı, dastürü köşüp ketip kalgan. Jazuvçu da köşüp ketip kalgan. Men bir jurtta kalgan adamday sezinip edim. Sol sezinmen bardım o üniversitede. Sonda jaa birinci kursta jurttun bari bulay ötkende bulay ötken selam beret. Bu kimet dep suradım. Oy awız koy dedi bilmeysin. Osı ertengine men selam bereyin dep turdum. Tağı da ötüp barat eken barıp jügürüp barıp assalamu aleyküm dep edim. O kişi jalt karap men bala ekenimi sezip aa bala dep kolun beyip tastay saldı. Sosun kolun alıp söyüp ar karay jürüp ketti. Aman bol aman bol dedi de jürüp ketti. Кейин энди сол үс тууралы эки роман жаздым мен энди. Сонда айтады го, мына Ырымгали, Нургали, Мухтар Багауинде айтса сени ана кылып өтүң бар, отураарың бар, жер асы жолдорың бар, сонун жазып жүрө бермейсиң, айдабары өзүнө не жумушуң бар дейт. Менин баягы сагынышым жортта калгандай болган, жаксы казактын жаксы сөзү кетип калгандай, сону жаңгыртатын адам жоктугундай, сосын менде алгач кезинде көп кыйындык көрдүм өз творчествонун жолунда. А өзүптүгү де сондай экен. Өзі 63-кө келіп, пайғамбар жасына келгенде қайтыс болды ғой. Сонда соңғы 8 жылда ғана құлағыттан шыққан екен. Тегі соңғы кезінде қыз айтып отырады, яйла, ана үйге кіргенде сол түннің ішінде 2-де, 3-де звондап шет дейді. Көтеріп, папаңды шақыр дейді, папа оятып, е жазып отырады, е ұйықтап жатады, оятып барса, ай, өзіп сенің үйің төбесі өртеніп жатыр деп. Қазақтар звондайтын көрді. Ең болмаса ұйқысын бұзайық. Енді баяғы ГПУ, НКВД-де бәрі кетті ғой, заман түзелді, өзінің орнына ең болмаса ұйқысын бұзайық, ең болмаса настроениесін бұзайық дейтін көрінеді қазақтар. Сондай ғой енді сол. Сосын кейбір жаңа өмірінің жолдары басқасы маған ұқсай, өзіме ұқсайтындай, сосын өзінің ұлы махаббатым бар, сүйіспендігім бар, тәуекел деп жаздық қой енді. Сондай жаңағы сөзімнің басында айтқандай, біз шындығында ғасыр мен ғасыр рахмет азаматтарға, жаңада ғасырды айтып жатыр. Оған еңбек сіңірдік па, сіңірмедік па, ол бір құдай білер. Ал енді мына Әбіш Кекілбаев 12 том болып шығарды, жерлестері барлығы шығарды. Менікі 13 том екен енді. Очерктер, публицистиканы, мақаланы, өлеңдерді баяғы очерктерді қоспағанда көркем творчество бір көркем нәрсенің өзі 13 том екен. Былтыр соның сіздердің алдарыңызға есеп бергенде 6-10 екеп тапсырған, үйлен 7-7 шықпақшы, осы күзге қарай бәрі бірақ шығады енді. Сондай жаңағы жатып алып жазады деп мазақ қылады жұрттар, сол жатып алып жазғанның арқасы ғой деп ойлайды. Мен енді бұл аяғы аспаннан салбырап түскен адам емеспін, мына ағаларым біледі, мен тауда баяғы ашаршылықта 32-ші жылдары қатты ашаршылық болды. Сонда менің әкем сол 30-дан енді әлі 40-қа жетпеген сол сондай кісі екен енді. Сонда көп кісілер ауа көшіп, нан іздеп, асты іздеп, мына Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан ауып кеткенде ол кісі білегінің күшімен бір қауым елді асырап, бір қауым болғанда 15 отбасы ма, 20 сондай азғандай ғой енді. Сол білегінің күшімен күндіз жаңа жер жыртады, тары егеді, әр жер өзеннің қойнауына жүгіріп еді, аңа олай әйтеуір әлгі үйлерді жақшылықпен сақтап қалған екен. Кейін шешендер келген, шешендердің де біраз жаңағы несіне араласқан енді, төбелесіне бастады. Олар келіп ашап келіп малды сойып жей бастаған ғой. Сонда елдің жігіттері бара алмағанда өзі барып жаңағы төбелеске кірісіп, сөйтіп мына таудағы шешендерді ұрламайтын қылып қойдырған екен. Осындай адам екен. Жаңағы менің өзімнің сол кісінің бейнет қорлығы жұқты ма? Е, сіздердің бойларыңыздағы мынау баяғыда әуелбеков айтты деген, мынандай ақ топырақтан астық өндіріп жатқан, мынандай төзімді халықты мен көрген жоқпын. Нұржан әуелбеков, еркін,
елдин боюнда өмүр сүрүп, маса мен соно ширкей мен алысып жулсуп урпак өсүрүп жаткан төзүмдү калып көргөн жок деп. Көкшетоо боюнун көгөлө майсаганда туу өскөн киши го энди болот энди. А сосын өзү Казакстандын жакшы жерлерин издеген, сомен салыштырганы го. Сонда мындай жерде өскөн халктын төзүмдүүлүгүнө, мындай бириктигине таң калып турбой энди. Сол энди сол сиздерден чыккан болуу керек деп ойлойм мен төзүмдүүлүгүм башка. Ха, бейнет көрмөм. Сосын мактанам деп отуруп, о, Кызылорданын ар бир адамы, ар башка облустун 2-3 адамына татып кийин. Ашык жумуш кийин. Аз уйтайын. Ашык жумуш кийин. Мына энди ээрин атына жетүү кыйын энди сол Орустан озун турап ээрин жете алмай жүргөн тек Кызылордалыктар дейм мен. Мына бейнет коргоо жагынан өзүн өзү аямау жагынан урпак тәрбиелөө жагынан осы сиздердин асатын ишим жок. Мына кино жайында жана айтып калдым, оны кайда өзү түшүндүрүп тарих жасалмакчы. Мына көрүштү бир-бирибизди көтөрөбүз.